мектебімізде өзін-өзі басқару ұйымының ұйымдастыруымен дублер күні аталып өтті. Сол дублер күнінде мектебіміздің жоғары сыныптары 10-11 сыныптар өздерін мұғалімдік тұрғыдан сынап көрді. Сол күні мен мектеп директоры қызметін атқардым. Директор қызметі жақсы есілгенмен жауапкершілікке мол, өте қиын да күрделі жұмыс екен. Сонда да өзімді барлық тұрғыдан жақсы ұстап, жауапкершілікті толығымен сезінуге тырыстым. Және де осы ұстаздардың ауыр қызметін көре тұрып, соларға арнап 2 шумақ өлеңді арнадым. Білім менен тәрбиелеген баланы, оқушы үшін әрқашанда бағалы, ұстаз деген ұлағатты ол есім, құрметтейтін әрбір ұрпақ саналы, отбасының қолдаушысы тірегі, мектебім деп соққан әркез жүрегі, тоймаңыздар қуаныш пен шаттыққа, сіздерге осы түлектердің тілегі. Мектебімізде мұғалімдер күніне орай дублер күні өтті. Онда 10-11 сынып оқушылары мектеп әкімшілігі мен пән мұғалімдерінің орнында жүріп сабақ берді. Мен бұл күні директордың оқу ісінің орынбасар қызметін атқардым. Келешекте таңдап отырған мамандығым болғандықтан физика пәнінен 9 сынып оқушыларына сабақ өткіздім. Сабақта барынтамен дайындалып, сабақта қызықты етуге тырыстым. Менің бұл жерде бір түйгенім, ұстаз өткен жалықпас, үйретуден балаға деп, Абай атамыз айтқандай, ұстаздық жол үлкен ізденісті, жауапкершілікті талап ететін қиын да қызықты мамандық екенін ұқтым. Мектебімізде өткен дублер күнінде мектебіміздің 10 мен 11 сынып оқушылары мектеп әкімшілігі мен мұғалімдік қызметін атқарды. Мен өзім информатика пәнінен сабақ бердім. Және бұл сабақтан оқушылардың сабақ үлгерімі мен тәртіптерімен таныстым. Яғни мұғалімдердің жұмысының қиын екенін түсіндім. Менің бұдан түйгенім, мұғалімдердің жұмысы қиын да жауапкершілікті қажет ететін маңызды екенін ұғындым. Жалпы мен директордың ғылыми әдістемелік ісі жөніндегі орынбасар қызметінде атқардым. Ұстаздарымыздың адалда ерен еңбегін бағалап жүрейік дегім келеді. Мен 11-ші сынып оқушысы Наурызбаева Жанерге дублер күні ұлағат педагогикалық қоғамдастық жетекшісінің ұстаздарымен бірлесе отырып, lesson study, яғни сабақты зерттеу тобын құрдық. Сабақты зерттеу тобын құра отырып, біз АБЦД деңгейіндегі оқушыларды анықтап, олардың сабақ барысындағы іс-әрекеттерін зерттеу арқылы зерттей отырып, әртүрлі әдіс-тәсілдерді ортаға салып, жоспар құрдық. Сабақ барысында Блум таксономиясы бойынша талдау сұрақтарын қойып, оқушылардың сыни тұрғыда ойлау қабілеттерін дамыту жоспарға алынды. 28 қыркүйек күні қазақ тілі пәнінен әке тірегің, ана жүрегің атты тақырыпта 6 сыныпта сабақ өткізілді. Сабақ өте сәтті өтті. 3 мұғалім болып, оқушылардың сабақ барысындағы іс-әрекеттерін зерттедік. С деңгейіндегі оқушылар өздерінің ұяңдығын ашу үшін әртүрлі қиын сұрақтарға жауап беріп, өздерін жан-жақты көрсетті. Ал Б деңгейіндегі оқушылар топпен жұмыс жасау кезінде өздерінің көшбасшылық қабілеттерін аша отырып, бірлесе жұмыс атқарды. Ал А деңгейіндегі оқушылар әке мен ананың жалпы өмірдегі рөлін тамаша тәжірибелеп, керемет өз ойларын жеткізді. Балалар бүгінгі сабақ Достар, осы қасында міне 2 сұрақты бар, оны мына жақ бөлімге жазасыңдар. Сұрағын жауап болмасыңдар ма? Сіздерге алдағы уақытта тек шығармашылық жұмыстармен табыстар тілеймін. Әрбір істеген істерін еленіп, оған тек көзіне көрмей өтіңдер, жақсы жағынан ғана. Және де барлықтарын бірлесіп жұмыс жасап, мектепті жандандырып, бұрын-соңды болмаған дүниелерді алып келулеріне тілектеспін. Алдағы уақытта сәттілік, сабақтарын жақсы оқыңдар, жұмыстарыңды үлкен жауаппен атқарыңдар. Мен 10-ші сынып оқушысы Ілияс Димас. Дублер күніне орай тәрбие ісінің орынбасары қызметін атқардым.
Алғашында мен үшін оңай әрі қызық көрінгенімен өзіндік бірталай қиындықтары болды. Оқушылардың тәрбиесін қадағалап ретке келтіру маған оңайға соқпады. Мектебімізде ауқымды іс-шара президент сайлауын өткіздім. Президент сайлауы нәтижесін шығарып, өзін-өзі басқару ұйымымен бірлесе жұмыс жасадым. Құрметті ұстаздар, сіздерді мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Шығармашылық ізденістер мен ғылыми жобаларыңыз арта берсін. Шәкірттеріңіздің махаббаты мен ықыласына бөленіп жүре беріңіздер. Сынып оқушылары бір күн өздерін лидерлік тұрғыдан, ұстаздық тұрғыдан көрсетті. Жұмысымыз таңертеңнен басталды.